Боран басылған мен еліміздің бірқатар өңірінде жол қатынасы әлі тоқтап тұр. Апта бойы кептелісте тұрған көліктер трассадағы қарды тазартуға кедергі келтіруде. Ақтөбе облысында апта бойы қар құрсауында қалған 3000-нан аса машинаның тек жартысынан астамы ғана қайта жолға шықты. Ал Абай облысында боранда жоғалған бала табылды. Мал іздеп атқа мінген Мерей Динаман жаңалыққа хаш толығырақ айтып берсін. Ақтөбе облысында апта бойы жолда қалған жүргізушілердің де жүйкесі сыр берген. Әйтеке би ауданы маңында көлігін тізгіндегендер төбелесіп қалды. Жанжалдың неден шыққанын тәртіп сақшылары нақты айтпай отыр. Жабылып сабағандардың біреуі қамауға алынып, қасындағыларды іздеп жатыр. Таяқ жеген бала қақта көке. Бұрын басылғанымен кептелісте тұрған көліктер әлі толық жолға шыға алмай жатыр. Апта бұрын жол жабылғанда жүк көліктері қалай болса солай трассаға тұрбалған. Соның кесірінен енді қарды аршып жолды тазарту қиын. Көлік кептелісі боранды күні 30 шақырымнан асқан еді. Қазір Ақтөбе мен Құрымтау қалалары және Қарабұта қалалары арасында көліктер тек бір бағытқа ғана жүруде. Кептелісі не үшін болды? Себебі көліктер, жүк көліктері бірнеше қатар жолдың жүріс бөліне қойып тастаған. Олардың барлығын жеке-жеке сүйреп шығару, сол бойынша көп уақыт жоғалтып алдық. Қара ашуға мүмкіншілік болмады. Қазіргі таңда араларымен барлығын ретке келтіріп, қозғалыс ұйымдастырған болатынбыз кешеден бері. Енді әлі күнге дейін 200-дің үстінде ауыр жүк көліктері әртүрлі себеппен бұзылып тұрғандары бар. Солар кедер келтіріп тұр. Боранды күні Абай облысындағы Аягөз қаласында жоғалып кеткен бала табылды. 8 жасар Мерей мал іздеуге атпен шығып кеткен. Түс ауа оралмаған соң анасы тәртіп сақшыларынан көмек сұрайды. Оқушыны іздеуге құтқарушылар мен еріктілерден бастап полицияның жеке құрамы түн ішінде аймақты түгел іздейді. Ақыры бала қала шетінен өзін іздеген көліктердің жарығын көріп алдарынан шығыпты. Полицейлер жергілікті тұрғындармен бірге елді мекеннің шетінде баламен кездесті. Боранның кесірінен бала бағдарсыз болды. Боран басылғаннан кейін оны іздегендердің шамдарын көріп, Мерей осы шамдарға қарай жүрді. Қазір баланың денсаулығына ешқандай қауіп төніп тұрған жоқ. Ақмола облысында соңғы 3 күн бойы соққан ақтүтек боран тиісті қызметтерді аяғынан тік тұрғызды. Құтқарушылар Қорғалжын ауданында айы күні жеткен 2 келіншекті ауруханаға өздері жеткізуге тура келді. Өйткені алай дүлей бораннан жол көрінісі нашарлап, көліктері жүре алмай қалған. Жүкті әйелдердің бірі кешікпей аман-есен босанып, қыз бала дүниеге келді. Сондай-ақ Терсаққан ауылынан 11 жасар жеткіншекке соқыршекке күдік болып, Жақсы аудандық ауруханасына төтенше жағдай қызметінің арнайы көлігімен жеткізген. Осы күні 26 адам мен бір отар қойды да бораннан аман алып шыққан. Жаңалыққа хаш Данияр Мейрамбекұлы, КТК.